Атырау облысында биыл шегірткенің шабуылы күрт көбеюі мүмкін. Зиянкестердің азиялық және италиялық түрі мамырдың 20-сынан бастап жаппай шыға бастайды, дейді мамандар. Осыған байланысты өңірде 86210 гектар жерге химиялық өңдеу жасалады. Оның ішінде Құрманғазы, Исатай, Қызылқоға, Индер аудандарындағы 60000 гектарға жуық таулы қырлы аймақтар италиялық прусқа қарсы дәрі шашылады. Ал сулы қамысты 28000 гектар аумаққа шегірткенің азиялық түріне қарсы химикаттар себілмекші. Өткен жылы бар жоғы 28000 гектар жер дәріленсе, биыл зиянкестердің ошағы 3 есеге көбейген. Атырау облысындағы шегірткемен күреске алматылық және оралдық компаниялар жұмылдырылады. Жалпы химиялық өңдеу жұмыстары бастап шегірткелер көрінген кезде сол моментте жасалынбайды. Артынан жаңағы толқынды шығатын кездерін күтіп, біздер екінші, үшінші жас сатысына жеткен кезде, сол кезде бастаймыз. Ол мамыр айының сол үшінші он күндігі деп есептеп отырмыз. Былтырғыдан қарағанда биыл үш есе көбейіп отыр.